ескеру керек. Сонда одағайдың осындай мысалы анықтауыш болып тұрған кезін көрсетіңіз десе, демек ол басқа сөйлем мүшесінің қызметін атқарып тұр деген сөз. Мысалы, мен бір ойбайлаған дыбыс естідім. Қандай дыбыс? Ойбайлаған. Ал ойбай дегеніміз одағайда ойбайлау деген негізі етістікке айналып кеткен ғой. Дұрыс па? Мысалы, ақлеп, ухлеп, әзер жеттім. Не істедім? Жеттім қалай? Әзер. Әзер дегеніміз бізде қандай сөз табы? Істеу. Істеу. Қандай істеу? Әзер. Қазір қалай жеттім? Қандай істеу? Сын қимыл ма? Сын қимыл ма? Қалай? Сын қимыл істеу. Негізгі түбір, дара, сын қимыл істеу. Ақлеп, ухлеп, қалай деген сұраққа жауап беріп тұр. Бұл жерде ол ухтен, ақтан, ухле, ахле деген туынды етістік, етістікке көсемшенің АПП жұрнағы жалынған. Сөйтіп, бұл жағдайда ол сыйлашқан болады. Дұрыс қой. Одағайларда дербес мағына болмайды лексикалық. Сөйлемде ол басқа сөздермен грамматикалық байланысқа түспейді. Себебі қалай деп айттым? Ол оқшау сөйлем. Иә, міне. Синтексте ол оқшау сөздерін көрді. Қап. Соны күшік кезінде атып тастау керек еді. Тұрсам, отобай. Айнала көк шағын. Отобай. Қай жерде тұрғанына қарағанда, қарап соған қарай тыныс белгісі қойды. Одан қатаспайсыздар деп. Одағай сөйлемде үтір арқылы ажыратылады, одағай леп сөйлем жасауға қатысады. Жарай ма? Бұл да түсінікті. Ал кәне, Әлия бастай қойды. Тыныс белгілері дұрыс қойылмаған одағай сөздік сөйлемдер. Дұрыс қойылмаған. Мұны кім бастаған? Бұл дұрыс. Кішкене бел жазайыншы. Бел жазайыншы дегеннен кейін. Бәлкім? Көп нүкте қойылмау керек. Не қойылу керек деп ойлайсыз? Бел жазайыншы. Леп белгісі қойылу керек па? Жарайды, жақсы. Леп белгісі қойылу. Пай, шіркін, қазақтың келіндері-ай, бұл дұрыс. Бүгін менің туған күнім, ой, пәле-ай. Бүгін менің туған күнім, ой, пәле-ай. Бұл шеш. Бүгін менің туған күнім, ой, пәле-ай. Бұл жерде туған күнім, ой, пәле-ай. Ой, пәле-ай деген бірге ортасында өтір келмеу керек. Неге? Екі одағай қатар келсеші, ода тұрған не? Ой деген бірінші одағай, пәле деген екінші одағай нормальный емес. Андай дұрыс. Тұрсам, отобай, айнала көк шалған. Бұл дұрыс. Сізге тәйірі сода сөз болып па? Сізге тәйірі. Бұл жерде тәйірі дегеннен кейін өтір қойылу керек. Дегеннен бұрын ше? Дегеннен бұрын да келу керек. Яғни екі жағынан сөздің ортасында, сөйлемнің ортасында келу керек. Иә. Жегім, ойбай, соқпай енді. Бұл дұрыс. Есім жаңа кірді ғой. Бұл дұрыс. Бұл жерде? Бірақ жерде ма? Қалай өзі? Сізге деген. Бел жазайыншы дегенде леп белгісі демей қойып деймін. Жарайды. Кәні. Сұрақ кезегі Роза сізде өйдеймін. Қайсысы ағай бір ма? Берілген сөйлемде одағайдың қандай сөйлем мүшесін атқарып тұрған табыңыз. Ой, мазамдалма, биткен тірлігі құрсын. Бұл жерде ойдан кейін өтір қойылған не сөйлем мүшесі болмайды, оңашаланып тұр ма? Жақсы болмайды. Сөйлем мүшесі болмайды, одағай күнде тұрсын. Иә? Солай ғой. Кәні Әлия. Ағай дұрыс па жаңаға? Иә, дұрыс. Ол сөйлем мүшесі болмайды ғой, одағай күйінде ол. Басқа сөз таппай айналмаса. Кәні Әлия. Ағай екіні ма? Екі. Дұрыс тұжырымды көрсетіңіз. Одағай көп жағдайда бастауыш қызметін атқарады. Көп жағдайда ол қате. Одағай баяндауыш қызметін атқарса, сөйлем соңына нүкте қойылады. Баяндауыш болса, иә, қойылады нүкте. Демек жауап осы ма? Қалғандар нүкте көрем. Одағай қалай баяндауыш болады? Одағай сөйлем мүшесі бола алмайды дедік қой біз.
басқа сөз табына айналмаса, яғни ол одағай күйінде етеді деген болмайды. жалғамаса. Әрі қарай. Сөйлем соңында келген одағайдың екі жағына үтір қойылады. Жоқ, оның алдынан ғана қойылады. Тек көңіл күй одағалары сөйлем мүшесі бола алады. Жоқ, одағайлар сөйлем мүшесі бола алмайды. Жақсы. Одағайлар басқа сөз таптарына айналғанда сөйлем мүшесі бола алады. Осы дұрыс е жауабы. Әндішті қарай. Роза? Пысықтауыш қызметіндегі одағайлар табыңыз. Пысықтауыш. О, мына тұлпар мықты екен, бұл болмайды. Мына тұрған жерге ойбайлап әсер жетті. Не істеді? Жетті. Қалай ойбайлап? Осы болады ағай. Жақсы. Ол етістікке айналып барып пысықтауыш болып тұр, дұрыс қой. Білеміз ғой. Ойбай, ойбайдан ойбайла. Әрі қарай. Ух дегенде жетіп келіп басын уқалап береді. Бұл болмайды. Неге болмайды? Аспан. Ух деген қалай деген бола ма? Ух дегенде жетіп келіп басын уқалап береді. Не істейтін уқалап беретін? Ух дегенде. Қашан? Дұрыс па? Болады ғой. Қашан ух дегенде деуге бола ма? Немесе қалай ух дегенде, яғни тез деген мағынада? Иә, болады. Болатын секілді, Но дегенде, не дегенде ух деп айтпаймыз ғой, себебі дегенде ол көмекші етістік. Ухпен бірге талданады ол. Не? Әрі қарай. Бұны бастаған кім екен? Бұл болмайды. Анасының басын изеген көріп алақайлады. Бұл болмайды. Төлей берме, бұдан да зорғысын көрмедің. Көрмедім. Бұл жерден төлей берме ғой. Туу деген сөз ғой. Сол бұл жерде қандай сөйлем мүшесін қолданады? Төлей берме. Не істеме? Баяндауыш па не ағай? Жоқ, не істеме? Жауап беріңізші. Не істеме? Берме ма? Не істеме? Төлей берме ма? Төлей берме. Берме. Бірге, Айта беру деген секілді ғой? Бәрекелді дегені жақсылықтың нышаны. Бұл не? Бастауыш болып тұр. Бәрекелді дегені бірге. Бастауыш. Тұрсам, о ғажап, қасында ешкім жоқ. Бұл болмайды ағай. Бұл болмайды. Тұрсам, о ғажап. Бұл жалпы сөйлемішті құрметті қарып тұрған жоқ, қараңыздаршы, айтыңыз белгісі қалай дұрыс қойылды. Сол үшін жауап бей және си болады. Не үшін екендігін түсініп қоймаңыз. Иә. Төртті қарайық. Әлия? Одағайға тікелей қатысты тыныс белгілерін көрсетіңіз. Үттер болады, сосын леп белгісі. Және ол көбінесе леп сөйлем жасауға көмектеседі. Сол үшін леп белгісі. Мынау тапсырма сіздерге қатты қажет емес. Осылайша біз екінші тақырыпты, морфология тақырыбын толық аяқтадық. Құтты болсын. Тесті үй жұмыстарымыз. Жарай ма? Енді сөз тіркестеріне өтейік. Сөз тіркестерінің біз өткен сабақ бар еді ғой, ютубтағы. Қарадыңыздар ма соны? Иә. Қарадыңыздар. Роза? Иә. Онда мен толық қарап үлгермедім.